Алматыда жоңғар шапқыншыларына қарсы ұлт-азаттық күресте қол бастаған Қас батыр Райымбек бабаға арналған тұлғалы ескерткіш бой көтерді. Шаһардағы Райымбек пен Пушкин көшесінің қиылысына қойылған ескерткіш біздің еңселі ел екендігімізді, елдігімізге сай ерлеріміздің бар екенін танытады. Осыдан бір жыл бұрын пайдалануға берілген Алматы метросының басты бекеті Райымбек батыр есімімен аталады. Бұл мерейлі сәтті тек алматылықтар ғана емес, күллі алаш жұрты күткен еді. Өйткені Райымбек батырдың ақ найзаның ұшымен, ақ білектің күшімен, ұланғайыр жер мен елді аман алып қалуға қосқан үлесі ұшан теңіз. Баба ескерткіші өскелең ұрпақтың бойына рухшылдықтың дәнін себеді дейді ел ағалары. Бүгінгі Райымбек атамыздың ескерткіші қазаққа қуат беретін, дем беретін, рух беретін, мына жаңа ұрпақты жаңа жолға бастайтын бір ұрықтың мәңгілігін қамтамасыз ететіндей ескерткіш болып дүниеге келді деп есептеймін мен. Алып ескерткішке қарасаң, кесек тұлға, кең иықты, нағыз қазақ батырының кескінін бірден аңғаруға болады. Биіктігі 12 метрден асатын тас мүсін қоламен қызыл граниттен жасалған. Еңселі ескерткішті жылдап күтіп, дегеніне жеткен ағайындарда қисап жоқ. Бабамыздың осы үлкен дүниесі мүсіні тұрғаны жастарға, бүкіл елімізге, отанымызға бір рух беріп, үлкен бір жақсылық болады деген үміттемін. Қанша жасқа келсек те толқып тұрмыз, себебі осында ескерткіштер арқылы біз жастарымызды қазақ болуға, елін қорғауға, жұмылдырамыз, патриот болуға, ұлтжанды болуға. Осында ескерткіштердің үлесі мол. Қарасу қақ жарылып жол беретін Қас батыр атанған Райымбек баба жастайынан жауға тиіп, күркіреген үнімен дұшпанын күңіренткен. Бұл тұста қыран мінезді ұлдарының есімін тұмарындай қастерлейтін қазақтың бүгін көптен күткен, көктен тілегені орындалды. Енді дүйім жұрт дәл осы жерде баба рухына тағзым ететін болады. Әсем Изатқызы, Ерболат Қуаныш, ұлттық арна.